қазақстан мен украина полицейлері бірлескен тергеу топтарын құрады бұл туралы бүгін сенат қабылдаған қазақстан мен украина арасындағы қылмыстық істер бойынша құқықтық көмек туралы хаттамада көрсетілген шартқа екі жыл бұрын қол қойылған құжат екі елдің құзырлы органдарына күдікті мен айыпталушының кінәсін дәлелдеу бойынша кешенді тергеу жасауға құқық береді мұндай екі жақты шарт 27 елмен жасалған бұл құжат ең алдымен құқық қорғау органдарының украиналық әріптестермен тікелей байланыс жасауына мүмкіндік бермек украина қазақстанның маңызды серіктестерінің бірі екі ел арасындағы қарым қатынас өзара ынтымақтастыққа және достыққа негізделген біздің елдеріміздің мәдени гуманитарлық байланыстары да дәйекті да түрде дамып келеді алдағы уақытта өз өзара қарым қатынасты одан әрі нығайтуға екі мемлекетті мүдделі осы тұрғыдан келгенде бүгін қабылданып отырған заң құқық қорғау саласындағы ынтымақтастықты арттыруға мүмкіндік береді деп сенеміз ауыл ел жобасында тұрақты жұмыспен қамту мәселесі ескерілмеген ауыл шаруашылығы министрлігі мен қазагро акционерлік қоғамының қаржы институттары бағдарламадан тыс қалған мәселен өткен жылы агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға 448 миллиард теңге бөлінсе оның тек 16 бүтін миллиарды тұрақты жұмыс орындарын ашуға жұмсалды ал биыл ауылдық жерлерде құрылған жиырма мың жұмыс орнының тек сегіз жүзі тұрақты болмақ бұл орта есеппен әр төрт елді мекенде бір ғана тұрақты жұмыс орны құрылады деген сөз бұл жөнінде бүгін сенатор әли бектаев мәлімдеді депутат аталған жоба басқа мемлекеттік бағдарламалармен үйлеспейтіндігін алға тартып сынға алды бұған қоса жобадағы ауылдардың тізімі де түсініксіз құрылған яғни шалғайдағы елді мекендердің қамтылуы нашар әли бектаев осының бәрін тізбелей келе премьер министрдің атына депутаттық сауал жолдады ауыл ел бесігі жобасы бас аяғы жинақталған түрлі бағдарламалардың басын біріктіретін жауапты ұйымдардың жұмысын үйлестіретін жан жақты ойластырылған жүйелі құжат ретінде жасалынбаған бір қарағанда түрлі шаралардың жиындығы сияқты өңірлерді дамытудың 2020 мың жиырма екі мың жылдарға арналған мемлекет бағдарламасының бір бөлігі ғана болып қалған жобаға енгізілген тіректі және спутниктік елді мекендерді іріктеу принциптері түсініксіз үш елді мекенді құрайтын тізімде негізінен аудан орталықтары мен олардың айналасындағы ауылдар ғана қамтылған ал шалғайдағы ауылдардың көпшілігі назардан тыс қалған